بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على رسوله الكريم السلام عليكم قد الله астанамыздың кең осындай әзірет сұлтандай мешітінің жамағаты баршаңызға Алланың мейірімі рахметі кеңшілігі болсын жалпы жастарымыздың дінге деген құштарлығы ілімге деген ізденісі бұл Аллаға шүкірлік бүгінгі таңда сөніп келе жатқан жоқ керісінше жанданып шартарапқа өзіміздің бойымыздағы сол имандылығымызды діни ілімімізді өзгелермен бөлісуге бүгінде біздер барлығымыз құштармыз міне соның бүгін салдары деп білеміз енді мен өзімді кішкене таныстырып өтейін мен жалпы жамбыл облысының жаңа облыс имамы деп айтып жатыр Аллаға шүкірлік міне осы мынау дін аясында қызмет етіп жүргенімізге біраз 10 жылдан асып уақыт өтті сол 10 жылдың ішінде көргеніміз бар ойға санамызға түйгеніміз бар жалпы еліміздің ертеңгі күні осы мынау имандылықтың болашақ жастарымыздың бойында қандай болатындығы бүгінгі таңда тек қана дін қызметкерлерін емес әрбір азаматты ойландырады жалпы біздің еліміз енді мен өзім ой сол көп жылдар бері түйгенім аллаға шүкірлік мына құранға деген ізденіс құранға деген құрмет ерекше екендігін айта аламын яғни сөзімді дәлелдеу үшін осы біздің елге сол 2000-ші жылдары біраз сырт мемлекеттерінен қонақтар келетін оны өздеріңіз білесіздер қазір де аллаға шүкір әртүрлі осы мұсылман елдерінен қонақтарымыз келіп бүгінде мынандай мешіттерімізді көріп өздеріңізді көріп сосындай сүйсініп жақсы ойда кетіп жатады сондай кісілердің бірімен бір кездескенімізде ол кісілердің бір айтқан жақсы сөзі бар еді сол жадыма келіп отыр жалпы қазақ еліне біз келіп осындағы мұсылмандарды көргенде біз мына бір нәрсеге қатты тәнті болдық өте керемет бір нәрсеге тәнті болдық ол сіздердің жалпы елдеріңіздің мұсылмандары құранға деген махаббатын біз ерекше бағаладық деді мен сонда түсінбедім қалай оны бағаладыңыз десем ол кісі айтады жалпы мешіттерде осы намаздардан кейінгі құран оқылуында одан кейін көптеген жаңағы ол кісі енді тек мешітте емес сонымен қатар көп бір жиындарда осында біздің астарда құдай тамақтарымызда болған болу керек естіген болу керек сондай жерлерде құранға деген халықтың елдің кез келген нәрсені сол асты жиынды құранмен бастап оның құранмен тәмамдауы осы мешіттерде құран оқылған кезде елдің барлығы құранның соғында бір ізділікпенен қол жайып дұға етуі бұл мені таңғалдырды дейді өйткені бұл нәрсе сол мұсылман мемлекеттерінде жоқ екендігін айтып отыр жоқ екендігін сол кісі өз сөзінде айтып міне бұл аллаға шүкірлік сіздердің елдеріңізде құранға деген махаббаты бар елде әлбетте имандылық та алланың берекеті де иншалла ол мемлекетте ол елде орнайды деді өйткені құран ең ұлы нығмет жалпы құран бүкіл ілімнің сұлтаны атасы дейді дұрыс па құран барлық ілімнің атасы шоққысы яғни пайғамбарымыздың хадисіне келгендей алла тағала бүкіл жаратылыстың алдында алланың ұлықтылығы қандай ерекшеленсе құран да дәл солай басқа кітаптардың алдында құран солай ерекшеленеді міне ал енді сол құранды біздің ата бабаларымыз оны жақсы оқыған оны тек қана оқып жаттап алу ғана емес ықылас фатиха сүресін сол құран аяттарына деген құрметі мейлі оның жаңағы бүгінгі таңда аллаға шүкірлік біз солардың аудармаларынан оқып сол күндегі намазда оқып жүрген сүрелеріміздің мән мағынасын бүгінде көпшілігіміз білеміз ал ол уақыттарда жалпы халық ел дін адамдарына қожа молдалар аса қатты мұқтаж болған олардың уағыздарына олардың сұхбаттарына сол жаңағы ауылды ел жерге бір қожа молда келді десе бүкіл ел жиналатын әлгі қазақта сөз қалыптасып қалған ғой қожа молда күнде келе бермейді ұлың болса сүндеттеп ал деген сияқты яғни қожа молдаларға деген бұл өте сол уақыт ізеттің құрметтің болғандығы
Міне, яғни сол Құран аяттарын мейлі мағынасын қатты аса бір оңа білмесе де, бірақ іздеті құрмет ерекше болады. Құранның Ықылас сүресіне, Фатиха сүресіне деген жаңағы олардың бойында болса, әлбетте олардың сол Алланың бір қорғауында, бір панасында болатынын сезінген. Тіпті сол кеңес дәуірінде де біздің көптеген сол ағаларымыздың, көкелеріміздің, аталарымыздың жадында сол сүрелер әлде сақталып, бүгінде сол кішкентайынан сол сүрелер жаттап оқығандығын бүгінде шалыс біздер естіп көріп жүрміз, құрметті жамағат. Әлгі кісінің мына осы Құранның махаббаты сол ертеректен біздің елде қалыптасқандығын айтып, таң қалып, көзіне жас алып, иншалла сондай бір қызғарлы дүниені айтып еді. Міне, құрметті жамағат, жалпы Құран жөнінде біз қаншалықты айтсақ та, біз Құранның ұлықтылығын, Құранның қадір-қасиетін біз айтып жеткізе алмаймыз. Құранды кім оқиды? Бүгінде жалпы біздер кейде айтып жатамыз, бүгінде жастар кітап оқымайды дейміз. Бірақ жастар Құдайға шүкір оқиды, оқымайды емес. Бірақ оңай жолменен, он тез арада әлгі пәленбай том-том кітапты оқып, оның барлығын жаңағы оқығаннан гөрі аз ғана мазмұнын ұғып, не жөнінде жазылғандығына көңіл бөлуге біздер өзімізге бүгінде әдет қылып жатырмыз. Сол сияқты мәселен, алдарыңызға қаншама осы білімді, білікті ұстаздар келеді. Ол кісілер ілімді жылдар бойы оқиды. Жылдар бойы сіздерге осы мына уағыз айту үшін де біздер қанша дайындық көріп, қанша кітап көріп, осы сіздерге мәнді, мағыналы уағыз, пайдалы уағыз болу үшін дайындық көреміз. Ал енді сол ұстаздардың сонша жыл оқыған ілімін сіздер міне бүгінде осы жарты сағат, бір сағаттың ішінде қандай бір керемет құнды дүниелерді естіп, саналарыңызға тоқып, оны өздеріңіз отбасыларыңызға барып, соны жақсы бір әңгіме қылып, соның аясында көптен ғибретті іс-әрекеттер болып жатады. Міне, құрметті бауырлар, айтайын деген нәрсе, иншалла бүгінде сол барынша сол Құранның қадір-қасиетіне азды көп тоқталсақ. Біздің бүгінде Құран оқымайды емес, оқимыз. Бірақ Құранды кім көп оқиды? Кім айта аламыз ба? Кім ең көп Құранды оқиды? Енді айтуларыңыз мүмкін, мәселен, тақуалы адам, Құранды жақсы сауатты оқитын, болмаса Құранды жақсы жатқа білетін азамат, олар енді Құранды көп оқиды. Мен айтар едім, дұрыс, ол да дұрыс шығар. Бірақ пайғамбарымызға ең алғашқы аят түскен кезде пайғамбарымызға иқра деген сөз айтылды. Оқы, оқ. Яғни пайғамбарымыздың алдында ешқандай ол жерде кітап болған жоқ. Болмаса Жибрил алейхиссалам пайғамбарымыз бірден Құранды алып келіп, оны өздеріңіз білесіздер ғой. Ей Мұхаммед, кітапты оқып кет деген жоқ қой. Оқы деді. Яғни оқы деген сөздің мағынасының астында ғалымдарымыз айтады, яғни Алла Тағала ілімді әлбетте пайғамбарымызға уахи арқылы ілімді Алла өзі үйретті. Ол пайғамбарларға берілетін ілім ол бөлек, оның жөні бөлек. Бірақ бұл жерден айтайын дегенім, яғни ілімді Алла Тағала мәселен Құранды оқу үшін де біздердің санамызда сол Құранға деген ойымыз, махаббатымыз, Құранды шынайы түсіне білсек, қадірлей білсек, міне сол адам Құранды көп оқиды екен. Құранды білмеген адам оның ішінен не деп ойлайды? Жай ғана әлгі оны аруақтарға бағыштайтын, болмаса жай ғана бір-екі сөз аят намазда оқылатын құрал ретінде көреді. Бірақ Құранның шын мәнінде адамды соншалықты Құран өзіне тартады, міне Құранның құдіреті. Адам еш уақытта Құран оқудан жалықпайды, егер Құранды сол шын мәнінде ұғынып, құрметтеп, ізет қылып Құранды қабыл алса. Міне сол адам яғни Құранды көп оқиды екен. Құранда Алла субхана ва тағала мына Фатир сүресінің 29-шы аятында мына бір аяттарды баяндайды. Ауду биллахи мин шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал ладина ятлуна китаballahi ва акамус салата ва анфаку мимма разакнахум сирран ва алания йарджуна тижаратан лан табур. Ли йуфиму джурухум ва йазидухум мин фадли инна гафурун шакур. Садақаллаху алъазим. Мына бұл Құранның Фатир сүресіндегі аят. Қысқа аят, осы аяты барынша сіздерге түсінікті болу үшін
осы аяттың мағынасына тоқталайын. Шынында ятлуна китаб Аллах, яғни Алланың кітабын оқитын. Алланың кітабы не? Құран. Енді кейбір ғалымдарымыз айтады, жалпы Алланың кітабынан мақсат, яғни пайғамбарымыздың өсиеттері, барлық ғалымдарымыздың дін жөнінде, Алланы ұлықтау жөнінде біздерді имандыққа жетелейтін барлық кітаптарды тіпті енгізіледі. Мысалы, тек қана Құранды оқыған адамдар деп айтылмайды. Діни құндылықтардың барлығы оқыған адамдар деп айтылады. Иннал ладзина ятлуна китаба Аллах. Бірақ әлбетте, мәселен, Құранға оқылатын сауап ол ерекше. Хадиске берілетін сауап ерекше. Ғалымдарымыздың сол жаңағы айтылған ұлағатты сөздеріне, олардың біздерге қалдырған ілім, ғылымына көңіл бөліп оқу ол ерекше. Әрқайсының өзінің дәрежесі бар, сауабы бар. Бірақ сол дәрежелердің ең үлкені Құранға берілетін дәреже. Өйткені Құранды тіпті оқыған адам оны ұқпаса да түсінбесе де Алланың құдіреті сауапқа кенеле береді екен ғой. Міне Құранның бір ерекшелігі. Ал басқа сіз кітаптарды оқысаңыз, мейлі арабша мәтіндегі мынау мысалы кітапты алыңыз, оқыдыңыз, түсінбейсіз. Мүмкін арабша жаңа әріп танисыз, бірақ түсінбейсіз. Оған сізге сауап жазыла-жазыла Аллах алам. Ал бірақ Құранды түсінген де түсінбеген адам сауап жазыла береді. Иннал ладзина ятлуна китаба Аллах. Жалпы ғалымдарымыз ең бұл жерде китаба Аллах деген сөз, яғни Құранды тілауат қылғандар деп жатыр. Біріншісі. Одан кейін ақамыс сала, намазды өз деңгейінде ада қылғандар, намазды өз деңгейінде кемел оқығандар. Яғни дәрежесін алып, барлық намаздың шарт үкімдеріне толық мән берген адам. Одан кейін юнфикуна, яғни Алла Тағаланы рызық етіп берген нәрсесінен, жасырын не құпия түрде рызық етіп берген нәрсесінен Алла жолына жұмсағандар. Не дейді? Яраджуна тижаратан лан табрус. Үш сатыдағы кісілерді айтып отыр. Алланың кітабын оқитындар, намазын толық меңгеріп оқитындар, және де не кімдер? Жасырын құпия Алланың берген рызық несібесінен жұмсағандар, хайыр ісін жасағандар. Яраджуна тижаратан лан табур. Олар Алла Тағаладан сондай бір сауда саттықты үміт қылады, ұтылмайтын. Еш уақытта одан бір біздерге нұқсан келмейтін, сол саудадан міндетті түрде оны жаңағы осы үш түрлі кісілердің сол сауданы істейтін болса, әлбетте одан тек пайда көретін. Яғни олар үміт қылып, өйткені үміт қылуды деген сөзді бұл жерде не үшін айтып жатыр дейді ғалымдарымыз. Әрбір адам мысалы намаз оқығанда не үшін оқимыз? Құдайдың рахметіне жақын болу үшін үміт қылып намаз оқимыз. Бәріміз жақсы білеміз, адам баласы жәннатқа Алланың рахметіменен, кеңдігіменен кіреді, амалымен емес дейміз. Яғни Құран оқып, намаз оқып, садақа беріп арқылы, яғни Алланың сондай бір рахметінен үміт қылып, сондай бір жақсы саудаға жасағандарды дейді, лиуаффиуһум уджурахум. Алла Тағала сол көздеген істеріне, жасаған амалдарына жараса, Алла Тағала әжір хасана ізгілікке, сол сауапқа кенелтеді. Уайзидуһум мин фадлиһи, тіпті Алла Тағала ол пендесінің одан да артық кеңшілдігінен тарту етеді дейді. Өйткені Алла ғафурун шакур. Ол кешірімді әрі шүкір етушілердің ең лайықтысы. Міне, жалпы осы біз енді намазға, жаңағы садақаға қатысты тоқтамақ қойық. Біздің өткені Құран жөнінде болғаннан кейін осы бір жаңа ятлуна китаба Аллах деген сөзге тоқтайық. Бұл жаңағы айтқанымыздай осы жерде Алланың кітабын оқып түсінгендерге шын мәнінде Алла Тағаланың құрметті бауырлар берері өте мол. Алланың берері өте мол. Жаңа айтып өттік. Алла Тағала пайғамбарымызға иқра деді, оқы деді, түсін деді, оғын деді. Ал енді сол оқыған Құранды білген адам, оны Алланың сөзді білген адам, әлбетте ятлуун китаб Алланың кітабын көп оқиды дейді. Мен Абу Хурайрадан жеткен бір хадис бар. Енді ол хадистің мәтінін мүмкін оқып берейін. Мән кәне ярджу лиқа Аллах, фалюкрим әхлі Аллах. Абу Хурайра жеткен хадис айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кім дегім
Алланың алдында, Алланың кеңшілігіне, рахметіне бөленді қаласы. Яғни, былай айтқанда, Аллаға жолығуды қаласа деп отыр. Адам, мысалы, өзіміз өмірде тіршілікте бір маңызды біз шаруамызды шешу үшін бір басшылықтың алдына кіретін болса, қандай қобалжимыз, оған қанша дайындық көреміз. Бар мәселеміздің тіпті жаңа жасайтын өзіміздің жобамызды, проектіміздің бар егжей-тегжейін тексеріп, әйтеуір сол бір кемшілік оқымас, сол кісінің алдында осы ұсынып отқан жұмысының жаңағы жобасы өтіп кетсін деген қандай дайындық көреміз. Сол сияқты дейді, мәселен, кімдегім Алла Тағаланың алдында өзінің бұл дүниедегі іс-әрекетін жасаған жобасын өтіп кетуін, Алланың алдында кеңшілігіне, рахметіне өтіп кетуін қаласа дейді, фәл юкрим әхлалла дейді. Не дейді? Алланың әхлін, Алланың жақындарын құрметтесін дейді. Сонда сахабаларымыз, я Расулалла, я Расулалла, Алланың жақындары кімдер деді? Енді сахабалар ол жерде білет, жаңағы пайғамбарлар екендігін білет, сыддықтар екендігін білет, шәһиттер екендігін білет. Бірақ бұл жерде қандай Алланың жақын құлдары деген мән мағынада сұрады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мына бір сөзді айтты. Қал әхлуллахи фид дунья аллази иқрауналь Құран. Бұл недегі Алланың ең жақын құлдары. Яғни Алланың жақындары деген сөз, әхл деген сөз жалпы бұл араб тілінде ең жақын туыстарын айтылатын болса, әулет деген мағынаны берсе, бұл жерде жалпы Алла Тағаланың ең жақын құлдары деген мағына беріледі. Ең Алланың жақын құлдары кімдер? Яқрауналь Құран. Яғни Құранды оғынып, көп оқитындар де айтты. Илля мен акраман фақат акрамаһулла ва атаһул жанна. Сол Алланың жақын құлдарын кім құрметтесе, қадірлесе, Алла Тағала сол құлдарын құрметтейді. Әрі оларға жәннатты нәсіп етеді. Ал кімдегім сол Алланың жақын құлдарын, Алланың жақындарын кемсітсе, қорласа, Алла Тағала оларды қорлап, оларды тозақ жаһаннамның отына салады дейді. Яғни бұл хадистің мақсаты жалпы Құран иелері деп жатыр, иә? Құран иелері дегеніміз кім? Құранды ұғынып, көп оқығандарды айтады ең басты. Яғни барынша өзінің уақыты бола қалса, мүмкіндігі бола қалса, әлгі намаздың алдында, мысалы, көп кісілеріміз Құран ұстап, Құранға үңіліп, жаңағы көзінің көз майын ағызып, көз жаңағы жаңағы жанары әлсіз болса да, көру мүмкіндігіне кішкене шектеулі болса да, барынша сол Құранды оқуға қатты үңіліп, тіпті тілі күрмеленіп, тілі жаңағы ауырсынып жатса да, сол Құранды оқуға қатты құлшыныс білдіріп жататын қаншама жамағаттарымыз бар. Тіпті сол Құран екі аятын өзін 5-10 минут оқитын кісілер бар. Бірақ мақсат не? Мақсат сол Құранды барынша көп ынта білдіріп оқығандарды айтып жатыр. Иншалла. Және олар қияметте де Алланың Құранын жақсы оқыған, оқығандар, көтергендер қияметте ең адамзаттың ішіндегі ең қадірлері, ең ұлықтары болады. Пайғамбарлардан кейін деген сөзін пайғамбар осы хадисін соңында айтқан еді, құрметті бауырлар. Жалпы біз білеміз, мынау Құранды жаттаған адам Құранды толық меңгерген хафиздарымыз бүгінгі таңда Аллаға шүкір елімізде жыл өтіп қатары артып келеді. Енді сол мынау алғашқы 90 жылдар демек қойық, одан кейін 90 жылда қариялар жоқ болмады емес, болды. Бірақ нақты санын ол кезде ешкім қанша қари бар екен деп ол кезде мүмкін ешкім айланыспан болу керек. Бірақ қарилардың нақты сандарын сол 2000 жылдың орталарында 2005 жылдары ма сол кездерде жалпы елде қанша қари бар екенін білу үшін арнайы Құран жарыстары ұйымдастырылды, білесіздер. Сол кездерде 2000 жылдың сол алғашқы 2004-2005 жылдар елімізде шамасы бір санаулығаны қариялар болған. Енді бұл жерде тек қана біз бір ұлттың өзіміздің ағайындыларды айтып жатқаным жоқ. Барлық өзбек ұлтынан, дүнген ұлтынан, басқа ұлттардың да қариялары болып, санарлық болды. Бір 40-50 шақты болған шығар. Бүгінгі таңда қарияларымыз 500-ге жетіп қалды, мәселен де. Одан да көп, иншалла. Енді бұл деген сөз, міне сол қарияларымыздың иншалла Құранды жаттаған қарияларымызға деген елдің халықтың ынтасы, қарияларды құрметтің ізетін жыл өте келе бағаланып келе жатқандығы. Ал сол
қияметте айтылады ғой, ана тағы бір хадисте келеді, Анас ибн Маликтен келген хадисте, Алла да сонда ізет мәртебе береді дейді қияметте, жаңа Құранды жақсы оқып игерген адамдарға. Жибрил алейхиссалам Алла бұйырады, ей Жибрил, бұл дүниеде Құранды Алланың әхлі болған, Алланың жақын болған құлдарына әмір ет, жер бетінен қабірлерінен тұрсын. Бірнеше рет қайталай деген, сонда жер бетінен Алланың Құран жаттаған құлдары тұрады дейді. Сол құрылдары тұрғаннан Алла тағаланың құзырына барғаннан кейін, Алла субханаһу тағала, сендерді осы дүниеде құрметтеп қадірлеген адамдарды білесіңдер ме десе, олардың бәрі, я Раббым, білеміз дейді. Сонда сол махшар күнінде, махшар майданында тұрған барлық құлдардың ішінен өздеріңе құрмет, ізет жасаған барлық құлдарды алып бірге жәннатқа алып кіріңдер дейді екен құрметті бауырлар. Яғни Алла субханаһу тағала бұл ең үлкен мәртебе. Ал сол бұл әрине Құранды ең толық жаттағандарға белгілі мәртебе болса, Құранды бір аятын жаттаған адамның өзіне де Алла тағала субханаһу тағала қияметте ұлық мәртебе береді. Яғни оны жәннат иесі етеді. Пайғамбарымыз хадисінде бар өткен. Кім дегеннің жүрегінде Құранның бір аяты орнықса, жүрегінен орын тапса дейді. Және сол Құран, сол жүрегімде Құранның бір аяты бар деп сол сезіне білген адамды Алла субханаһу тағала еш уақытта тозақтың отына азаптамайды дейді. Жәһәннамға салмайды. Алла тағала тіпті өзінің сөзінің кәләмін жаттаған адамды жәһәннамға салуды Алла тағала ар санайды. Яғни ол Алла тағаланың құдіретінен тыс нәрсе деген сөз. Құрметті бауырлар, міне сол бұл әрбіріміз үшін мынау жаңа айтып отқанымыздай, Құранды ұғынған адам, қадірлей білген адам иншалла Құранды көп оқиды екен. Құрметті жамағат, бүгінгі таңда жаңа айтып жатырмыз, осы сауат ашу курстарында, арнайы медреселерде, басқа да жоғары оқу орындарында бүгінгі таңда шәкірттеріміз, балаларымыз оқып жатыр. Мынау біз үшін басты нәрсе Құранды әрбіріміз қадірлеп, қастерлеп ұғына білсек, Алла субханаһу тағала біздің сол ықыласымызға жараса, яғни біз ниетіміз Құранды үйрену, Құранды құрметтеу болса, соған жараса, сол ықыласымызға жараса Алла субханаһу тағала сол елге, сол жерге жақсы ілімді, ілім иелерін, Құран иелерін Алла тағала иншалла көптеп нәсіп етеді дейді. Мынау біздің жалпы осы қазақ даласында ертеректе көп қариялар болған. Мынау ол ненің, мен неге сүйеніп айтып жатырмын? Жалпы көп қариялардың болуындағы біздің еліміздегі бір себеп, мынау елімізде қарияларды құрметтеуі. Яғни біз егер де сол елімізде қариялар болмаса еді, біз бүгінде қариялардың қадіріне жетпей, оларды бағаламас едік. Яғни ертеректе сол қарияларымыздың қадір қасиетінен, олардың шарапатыменен біздің жалпы қоғамда сонда бір береке жақсылық орнаған. Мынау қариялар көп болған елде дейді, Алла субханаһу тағала сол елді жерді әр түрлі апаттардан аман сақтайды дейді. Аман сақтайды. Тіпті сол уақытта біздің аталарымыздың, бабаларымыздың бір қызығарлығы жақсы білген. Әрбір елде бір қари болу керектігін білген. Сол қариға сол жаңағы қызмет жасап, сол қаридің қияметте бір шапағатына, әлгі айтқанымыздай, жалпы қарилардың қияметтегі жаңағы дәрежелеріне қатысты көптеген хадистер, мен жаңа бір ғана хадисті айттым. Жаңа өзінің махшар күніндегі қолдау көрсеткен қарилерді бағалап, құрметтеп, қастерлеген құлдарын алып бірге жәннатқа кірсін, бір ғана хадис. Өзің туыстарының ішінен қаншама адамды шапағат етеді деген хадисі бар. Жалпы қарилар 70-ге жуық өзінің туыстарының ішіндегі ең жақындарына шапағат етеді деген сол мәтінде ұқсас қаншама хадистер бар, иә. Ал сол уақытта сол бір қаридің ол қияметте шапағат ететін болса, енді осы дүниеде де қарилардың сол өзінің өлкесіне, еліне, жұртына, сол елді мекенге шапағат ететіндігін білген.
Яғни ол қандай шапағат етеді? Бір қаридің салдарынан Алла Тағала сол белге береке жақсылықтың беретіндігін, сол елдің Алла Тағала мал мүлкін, сол елдің егін шаруашылығын Алла Тағала сонда бір берекет беретіндігіне нанған сенген. Өйткені Құран елер Әхлулла деген сөз, яғни Құранды жаттаған адамдар, олар пайғамбарлар іспетті деген. Түсінесіздер ме? Тек оларға уақи етілмейді деген. Хадис бар ғой. Сондықтан әрбір жерде сол қарилардың болғандығы, сол елдің жердің халықтың сонда бір керемет рахметке нұрға бөлінгендігі. Мына сол қарилар бүгінге дейін ел жұрт айтып жүр. Пәлен қары, түген қары деген сияқты. Сондықтан Аллаға шүкірлік, мына сонда қарилардың көбеюіне бүгінде біздер де атсалысайық. Иншалла осы мынау Астананың маңайында үлкен қоршы деген ел біз біле жақсы білеміз, өзімде болған бірнеше рет керемет сондай бір оқу орны бар. Қаншама өзіміздің қарагөз балаларымыз оқып жатыр. Сүйсінесін. Тіпті сол кішкентайынан Құранды жаттап, Құранды керемет әуенмен оқыған балаларымызға біз қатты сүйсінеміз. Мынау бір қызығы сондай Алланың Құранын оқып жүрген шәкірт тәлібаларды көрген кезде әрбірімізге сондай бір Құранға да махаббат оянады екен. Біз бұрын мынау қариларды көбінде осы Рамазанды қадірлеп қастерлейтінбіз. Олар көбінде Рамазанда о қареке қареке деп жаңағы олардың тәрәбі намаздарында хатымда өткендігі ел жұрт қатты қадірлейді. Яғни сол Рамазанды ғана бағалайды да, былайша айтқанда. Мына көрші мемлекеттерде етеректе үлкен бір үлкен бір молда ғалым кісі болған. Сол кісінің әкесі сол ауылға бір қари келді дегенде қатты, бұл енді ертеректе, сол 1900 жылдардың басы немесе 1800 жылдардың соңғы уақыттар. Елге бір үлкен қари келді дегенде Рамазан айында ол кісі барлық шаруашылығын қойып сол кісінің артында, яғни арман етеді, сол кісінің артында тұрып, намазда тұрып, тәрбі намазында тұрып 30 күн бойы Рамазанды хатым Құранды тыңдасақ. Сонда сол кісі күнде барып сол жаңағы тәрбі намазында ол кісінің артында қатты сүйсініп, «Ей Алла!» деп жаңа күнделікті Құранды естіп тұрған сәтінде Алладан дұға жасайды. «Менің Алла ұрпағымнан осындай бір қарияларды дүниеге келтірші» деп. Міне бұл әлгі Құранды құрмет қылып, қарияға деген ізеттің салдарынан Алла субханаһу ва тағала сол кісіге перзент береді. Ол перзентін сол уақыттарда қожа молаларға беріп, ауылдың жеңіл-желпі жаңағы мешіттерінде сауат қалады. Одан кейін сол уақытта Самарқан Бұхараға жіберіп, сол жақтан аздығып ілім алғаннан кейін, одан кеңес дәуірінің кезең басталған кезде, яғни қысымшылық болғаннан кейін, ол кісіні басқа мынау ауған жерін асып, ар жағында Үндістан мемлекетіне дейін барып, оқып 25 жыл бойы ілім алып, қари болып еліне оралады. Сонда жаңағы бұл сөзді сол кісінің өзі айтып отыр. Менің әкем кезінде сол жаңа ауылға елге жерге бір жаңағы үлкен қари келгенге сол қариді құрметтеп артында тұрып, қанша жұмыс тіршілігі болса да барлығына күндіз үлгеріп, түнде шаршыса да артында намазда тұрып, Құранға зет құрмет қылғанының бүгінде мен жемісімін. Сол әкемнің жасаған дұғасы, мен қандай бір жетістікке жетсем, сол әкемнің мен үшін жасаған дұғасы деп ол кісі өзінің сол жаңағы бір айтқан сөздері бар, құрметті бауырлар. Міне сол жерде де жаңағы жылда сол Рамазан айындағы қарилардың артында тұрып Құранның үнін естіп керемет бір адам бола сондай бір руханиетке бөленеді. Ондай руханиетті сіз басқа жерден таппайсыз. Дұрыс па? Рамазанда Құранның үнін естіп қаншама біз кісілерді білеміз, сол Рамазанды аңсайды. Рамазандағы тәрбі намазындағы сол хатым Құрандарды аңсайтын. Міне бүгінде енді әлгі сахабаларымыз алты ай бойы Рамазанмен қоштасты десе, алты ай бойы Рамазанды күткен ғой. Мен әнімін дегенше етін Рамазан иншалла келіп қалады. Сондықтан бұл біз үшін үлкен бір ғанибет нәрсе, құрметті бауырлар. Сол қарилық орталықта оқып жатқан балаларымыздың хал ахуалын сұрап, тіпті өзіміздің бүгінгі таңда балаларымыз сондай жетістікке жетпесе де, Алла тағала ертең біздің ұрпақтарымыздан сондай қариялардың шығу нәсіп ет деп дұға ететін болсақ, иншалла Аллах әлем, Құдай қаласа, елімізде сондай үлкен көп қарилар мекендеген, көп ғұламалар шыққан, иншалла сондай бір кемел елдің қатарларынан боламыз, құрметті ағайындар. Мынау Алла разы болсын, уақыттарыңызды бөліп бүгінгі таңда жалпы мынау
Осы бүгінгі таңда біздің алдымызға шын мәнінде Құран оқуымызға барлық мүмкіндік жасалған. Барлық мүмкіндік жасалған. Тіпті сол Құранды көтеріп жүруге кезінде, мәселен, көп кісілер, мәселен, қоғамдық жерлерде, басқа жерлерде кітап оқу отырғанды кішкене ерсі көретін. Қазір Құдайға шүкір қолымызда әртүрлі жаңағы смартфон дейді, басқа дейді, керемет жаңағы Құранның барлық жаңағы нұсқасын жазып алып жолда оқып бара жатқан бауырларды да көреміз. Бұл деген сөз Құранды оқыған адам иншалла ол бұл дүниеде де қияметте де үлкен шарапатқа ие болады, құрметке, үлкен бір абыройға ие болады, құрметті бауырлар. Ал енді сонша ғасырлар бері біздің алдымызға жеткен Құран оп-оңай біздің қолымызда тұр. Тіпті Құранды жаңа айтқанымыз әртүрлі техникалық құралдар арқылы біз Құранды бүгін оп-оңай оқып жүрміз. Тіпті құлаққа әртүрлі жаңағы құлаққа салып Құранның үнінде тыңдаймыз. Бұның барлығы Алланың берген біздерге нығмет, құрметті бауырлар. Ал сол Құранды алғашқы кезеңдерде сахабаларымыздың аят бір аятты естісе, сол аяттың мән-мағынасын ұғып, сол аятты жадына алып жаңағы жүрегіне орнықтырмағанша сахабаларымыз тыныштық таппайтын еді. Мазасыз болатын еді. Яғни Құранның бір аятын естігені оны жаттамау ол үшін өте ар болатын, ұят болатын. Ал енді пайғамбарымыздың уақытында білесіздер, қандай қариялар болған. Яғни ең алғашқы Құранның біздерге бүгінде жетуі сол қарияларымыздың, пайғамбарымыздың қасында сахабаларымыздың барлығы қари болмаған, бірақ солардың ішінде атақты қарилар болған. Абдуллах ибн Масудтар, Убай ибн Каабтар жастайынан Құранды жат алып, бүгінгі таңда жалпы Құранның жетуінде сол кісілердің еңбегі үлесі өте орасан. Мынау Құран алғашқы кезеңдерде білеміз, яғни пайғамбарымызға уахи арқылы жеткен болса, одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны сахабаларымызға айтып отырды. Сахабаларымыздың жазып сызуды білетіндері әртүрлі жаңағы бірінің Алла тасқа жазса, бірі жаңа ағаштың қабықшаларына жазған, бірі терінің беттеріне жазылған, яғни тіпті әртүрлі сондай жаңағы қолжазбаларға бірден айтылған жаңағы пайғамбарымыздың аяттарын түртіп отырған. Бірақ ол да болса кейіншелік жалпы Құранды толық оқуына машақат болған, өйткені бірінің қолында жаңағы тері жазылған, бірінің қолында жаңағы ағаштың жаңағы қабыршықтарына жазылған. Кейіншелік жаңа көптеген шайқастарда білеміз, талай қарияларымыз әлгі Мусайлимада Қазаптың мен шайқастың Хазірет Омарды халифа болып тұрған уақытында қаншама жаңағы сахабаларымыздың ішінде ең атақты қариялар құрбан болған. Содан кейін Хазірет Омардың, яғни осы Абу Бәкірдің кезінде бастау алып бара жатқан нәрсе Хазірет Омарға бұл қатты ой салады, қатты түрткі болады, сол қариялардың жаңағы шәһид болғандары. Кейінше Хазірет Омар оны іске асыруда бірнеше сахабаларға тапсырма беріп, ол сахабалардың барлығы Құранды жинап жүрген болатын. Хазірет Омардан кейін Хазірет Османға бұл нәрсе аманат етіп тапсырылады. Бірақ Хазірет Османның уақытында бұл сол Хазірет Абу Бәкірдің кезінен басталған нәрсе Хазірет Османның уақытында нәтижесіне жетіп Құран жинақталады, толық жинақталады. Содан кейін Құран біртін-біртін жаңағы терілерге жазылып, жаңағы алғаш Османның кезінде жазылған төрт нұсқасы бар дейді Құранның. Сол уақытта бірі Мысыр еліне, бірі Шам еліне, бірі сол Мәдинада жіберілсе, бір нұсқасы тағы бір елге жіберілген. Бірақ бір қызығы сол Құранды ең алғашқы, мәселен, сол жаңа Абдуллах пен Масудтар деп жатырмыз. Яғни сол кісілердің өздерінен пайғамбарымыз Құранды тыңдаған. Айтады ғой, маған Құран оқыңдаршы, Убай ибн Каабқа да айтқан кезде, Абдуллах ибн Масудқа айтқан кезде де, «Я Расулла, сіз пайғамбарсыз ғой, біз сізге қайтып оқимыз» дегенде, мен Құранды өзгелерден тыңдағанды жақсы көрем деген. Біздің ата-бабамыз осы нәрсені алған ғой деп ойлаймын негіз. Құранды әрі оқып, әрі тыңдағанға аса қатты құштар болған. Деген пайғамбарымыздың өзі Құранды тыңдағанды жақсы көрген, ұнатқан. Мен Абдуллах ибн Масудтардың кейін жалпы мынау бүгінгі таңда біздердің бүгінгі ең мынау оқып жүрген өзіміздің күнделікті мынау мұғалім сәнеден бастап барлық мына әліппелердің барлығы, мысалы бұл барлық әріп әрекеттері болсын, тәжвидтің қағидалары болсын, бізге әбден пісіп жетіліп
нағыз енді шайнап ауымызға алып келіп отқан кезеңде өмір сүріп жатырмыз да, айтайын дегенім. Мына сол Құранның барлығы түрлі-түрлі Құрандар, қандай түрі дейміз, үлкені ме, кішісі ме дейміз. Оның жаңағы бояуы бар, бояуы жоқ дейміз бе, тәжвиді бар ма, тәжвиді жоқ дейміз бе. Айтқанда бүгінгі таңда ең айтқанда Құранды оқып үйренудегі ең үлкен жетістікке келдік. Яғни бүгінгі таңда Құранды мен үйрене алмаймын, оқи алмаймын дейтіндей сылтау жоқ былайша айтқанда. Тіпті көз зағиптарына, көз жанарынан айырылған кісілердің өздеріне арнайы оқулықтар бар, білесіздер ме? Яғни бүгін Аллаға шүкірлік, сондай жетістіктерге жеткеннен кейін біз Құранды оқып үйренуіміз, құрметті бауырлар, біздерге үлкен Алланың аманаты. Осындай кезеңде енді біз сол Алланың ұлық кітаптардың сұлтаны болған Құран оқымасақ, бұл үлкен қиянат болады. Өткенде бір жиында осы имам бізден сұрап жатыр, сіз қандай кітап оқисыз дейді. Мен сондай, біздің ең жалпы көп оқитынымыз Құран дедім. Неге сіз Құран оқисыз деді? Өйткені Құран барлық кітаптың сұлтаны дедім. Ал біз Құранды түсінбейміз ғой дейді. Біз Құранды оқығанды түсінбейміз, біз оны қайтып оқимыз дейді. Оқысын сұрағы дұрыс. Құранды мысалы арабшасынан оқығаннан көп адам мүмкін оны түсінбегеннен кейін жаңағы жалғап мүмкін бір белгі себептермен оқи алмайтын шығар. Бірақ Құранды шын мәнінде түсінген адам, түсінбеген адам да Құранды оқуының қадір қасиеті ерекше құрметті жамағат. Тағы да айтамыз. Әрине, Құранды оқып түсініп оған амал ету оның дәрежесі артық болады. Әлгі бір хадис бар пайғамбарымыздың. Мен осы хадиспен мүмкін осы бүгінгі уағызымды тәмамдайын. Айтады. Мұсылман адам Құранды оқыса, ол әлгі цитрус жемісі іспетті дейді. Оның иісі де бар, дәмі де бар дейді. Мұсылман адам Құранды оқыса, оның иісі де аңқып тұрады. Яғни мұсылман адамның цитрус жемісі сияқты иісі де аңқып тұрады, әрі жесең де мазасы бар дейді. Ал мұсылман адам бола тұрып Құран оқымаса, оның мысалы құрма сияқты дейді. Құрма. Кәдімгі біздің мынау ораза кезінде жейтін финик дейміз ба, құрма іспетті. Оның иісі жоқ құрманың. Қан жерден иіскеңіз, мұрныңа тығып қойып иіскеңіз, ол құрмада иіс шықпайды. Мына дәмі, мазасы бар. Ал мұсылман емес мұнафық адамның Құран оқығаны, ол әлгі райхан шөбі іспетті дейді. Ол иісі мүңкіп тұрады, бірақ оны жей алмайсың райхан шөпті. Өте қышқыл, бір ашты болады. Ал енді мұсылман емес адамның Құран оқығандығы дейді, ол әлгі ханзаладан бір шөп бар, оның иісі де өте адам шошынарлық, оның дәмі де жеуге мүмкін болмайтын, сонда бір жемістің түрі ханзала. Ол біздің өлкелерде ол жемістің түрі жоқ. Сондықтан бұл жерде бұл хадистен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біздерге айтқандығы не? Жалпы Құран оқыған адамның өзі мейлі мұсылман болсын, мейлі мұсылман болмасын, яғни ол адамның өзі бір ерекше бір күй кешеді, ерекше бір жаңағы сипатта орын алады дегендігін түсіндіріп отыр. Түсініңіздер, мұсылман емес адамның оқығанның өзі сондай бір жаңағы әсерде болады, құрметті ағайын. Аллаға шүкір, біз мұсылманбыз. Сондықтан осы Құранды көп оқуды Аллаға біздерге нәсіп етсін. Міне жаңағы ата бабаларымыздан бүгінде біздерге жалғасып келіп жатқан Құранды қадірлеу, қастерлеу бүгінде біздің аманатымыз, еншімізде. Әлгі көп қонақтарымыздың, шетелден келген қонақтарымыздың біздерге сүйсіне, таңданса, қызыға қарайтындығы біздің елдің, халықтың Құранға деген ізет құрметі. Мейлі түсінбесек те, сол Құран оқылған кезде жұмысымызды ысырып қойып, Құран оқылған кезде тұрып тұрсақ отырып, Құран оқылған кезде қасымызда біреу сөз айтып жатса, бауырым Құран оқылып жатыр деп оған нұсқау жасайтынымыз, бұл Құранға деген ізеттің құрметтің салдар құрметті ғой. Алла субхана ва тағала осы ізет құрметтен біздерді айырмасын иншалла. Мынау мәуліт айымыз мүбәрәк болсын иншалла. Етімің мешіттеріңіз үлкен, сол мәуліт айының құрметіне керемет бір жаңағы үлкен жылдағы дәстүр бойынша мәуліт салауат айту құда қаласа мүмкіндігі барлығымызға иншалла орын алады. Сондықтан сол мәулітті қауышымызға аллаһ баршамызды нәсіп етсін. Уассалаллаху тағала мұхаммадин уа аля алихи уа сахбихи ажмаин. Аллаһумма фиқна лима тухиббу ва тарда. Аллаһумма аринал хаққа хаққан ва рзуқна иттибаа ва аринал батилан батилан ва рзуқна иджтинаба. Я раббам. Аллаһум баршамызды өзінің әхлул Құран болған, әхлулла болған ең сүйікті құлдарынан болуымызды Аллаһ өзің нәсіп ет.
Аллахым үмбетімді Құран жолыменен хидаятқа басты, я Раббым. Біздерді Құран, біздер үшін Құранды бұл неде ахиретте шафаатшы ет, бұл неде біздерге басшы ет, бұл неде біздерге қолдаушы ет. Әр уақытта Құранды біздер хидаят нұры ет, я Раббым. Дертімізге жүрегімізді шифа болатын, біздерге хақты түсіндіретін, шайтанның азғындығынан біздерді әр уақытта қорғайтын Құранды Аллахым біздерге, я Раббым. Қадірлейтін, қастерлейтін үмметтерінен болуымызды нәсіп ет. Ва саллаллаху тааля Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әжмаин. Аллаху акбар.